Таразда 6 отбасы әкімдікпен мердігерге алдандық дейді. Нараз топтың сөзінше олар нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасымен үй алмақ болған. Құрылыстағы аяқтауға ақшам жетпей жатыр деген кәсіпкер әр түтіннен 5 миллион теңгеден жинап алыпты. Бұл соманы кейін шенеуніктер қайтарып беруге уәде етсе керек. Бірақ әлі күнге дейін не үй пайдалануға берілмей, не ақша орнына қойылмаған. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. 17 жылдан бері жер кезегінде тұрған Гүлмира Оңдаспаеваға нұрлы жер бағдарламасымен үй алуға 4 жыл бұрын ұсыныс түскен. Қатты қуанған ол бірден келісіпті. Бірақ құрылыс жұмысы тек былтыр басталған. Ал мердігер құрылыс материалдарының қымбаттап кетуін желеу етіп 54 жастағы әйелден 5 миллион теңге алған. Арада келісім шарт та бар. Ал әкімдік бұл қаржыны кейін жолын тауып қайтарып беруге уәде еткен екен. Енді шенеуніктер де кәсіпкер де айтқандарынан айнып отыр дейді. Сейчас бізге ол ақшамызды қайтармайды. Не үйіңді керек болса өзің бітіріп ал дейді. Сонымен біз акиматқа бардық, амал жоқтан. Аким де айтты, или он не в курсе, или же полный оқымаған ба білмеймін. Ол кісі бізге айтты, алсаңдар алыңдар осы түрінде. Алмасаңдар үйсіз жайсыз қаласыңдар, мынаны бәріміз сатамыз дейді. Аким. Тұрғындар тек 50% ғана біткен үйге қалай кіреміз деп шырпыр. Жалпы саны 6 адам осындай қиын жағдайға тап болған. Бәрі 5 миллион теңгеден жинап беріп жер сипап қалды. Бұдан бөлек инфрақұрылымға да қыруар ақша жұмсалса керек. Қазір бәрі не үйге кіре алмай, не ақшасын қайтара алмай зар илеп жүр. Әбден ашынған топ әкімдікке барып айғайға басты. Ал кәсіпкер жағдайға пандемия мен құрылыс заттарының қымбаттап кетуі себеп дейді. Оның сөзінше о баста шенеуніктер 5 миллион теңгені өтеп береміз, сен еш уайымсыз құрылысты жүргізе бер деп айтқан екен. Бірақ жеме жемге келгенде өзім де алдандым деп ақталды. Маған сол кезде уәде еткен басшылардың бәрі қазір ауысып кетті. Әкімдіктен демеу болады, алаңсыз жұмыс істей бер деген. Енді 5 миллион теңгені қайтарып бермей жатыр. Соттан да жеңіліп қалдым. Негізімен келісім шартпен өзіме жүктілген міндетті орындадым. Басқасын білмеймін. Атқамінерлер бұл мәселені майшаммен қарауға уәдетті. Олар мердігердің әр баспанаға қанша қаражат жұмсағанын тиынына дейін есептемек. Расымен кәсіпкер қымбатшылыққа ұрынып шығындалса, онда кәсібін заңды жолмен субсидиялау жағын қарастырамыз дейді. Мәселенің шешілу жолы тек қана жазаның аясында ғана шешілді. Сондықтан тағы да айтамын, сізді тағы да сабырлыққа шақырамын. Кішінен күту керек. Жұрттың мәселесі тағы да шешімін таппады. Қала әкімі жұмаға дейін уақыт сұрады. Сол кезде бір жақты қыламыз деп уәде етті. Руслан Әбдіхалық, Денис Храмов, КТК, Тараздан.